регистрация жөнінде. Речь идет именно временно, уақытша тұратын адамдарға. Жетісайдан келді, Мақтааралдан келді, Ордабасыдан келді, басқа жерде Шымкентте көп адам тұрып жатыр қазір. Бізде статистика бойынша 900 мың адам дейміз, Шымкентте тұратын. Ал реалды қанша? 1 миллион 200, дұрыс па? Ал біз бюджетті қараған кезде, біз акимат бюджетті мына 900 мың адамға қараймыз. Автобус осы 900 мың адамға жетсін, больница 900 мың адамға жету керек. А на самом деле 1 миллион 200 адам. Значит, 300 мың адам қайға барады? 300 мың адам ол да біздің больницаларға барады. Олар да біздің автобусқа мінеді. Соның бәрін есептеу үшін регистрация қажет. Ол бұл нәрсеге түсінікпен қараңыздар. Ол әлемдегі тәртіп ол. Бұл нәрсеге түсінікпен қараңыздар. Бұдан бір мынандай бір проблема шығару ешқандай бір себеп жоқ.